Иранда көлік министрінің орынбасары әрі мемлекеттік темір жол компаниясының басшысы отставкаға кетті. Бұған өткен аптадағы пойыз апаты себеп болған. Шенеунік жергілікті телеарнаға берген сұхбатында қоғам алдындағы жауапкершілігін таныту үшін жұмыстан кететінін жария етті. Айта кеткен жөн, 25 қарашада елдің солтүстігіндегі Семнан провинциясында платформада тоқтап тұрған пойызды басқа бір отарба қаққан. Салдарынан 4 вагон рельстен шығып кетіп, тағы 2-і отқа оранған. Соңғы мәлімет бойынша оқыс оқиға салдарынан 45 адам қаза тапқан, тағы 100-ден астамы жараланды. Артынша теміржол компаниясының 3 қызметкері қамауға алынды. Алдын ала мәлімет бойынша апатқа адами фактор себеп болуы мүмкін.